Сәлеметсіздер ме? Менің каналыма қош келдіңіздер. Есімім Елмира. Бүгін сіздермен оп-оңай дайындалатын салат жасаймыз. Бізге керек ингредиенттер черри помидоры, бөдененің жұмыртқасы, майонез, чавель, яғни қымыздық. Міне осылай қымыздықты осылай турап аламыз. Қолымен турап алған негізі осылай ыңғайлы, пышақпен турасаңыздар, бойындағы соғының бәрі кетіп қалады. Сондықтан да осылай қолымен тураған дұрыс. Енді қызанақтарын тураймыз. Осылай екіге бөліп, салатымызға сала береміз. Ал егер басын ұнатпасаңыздар, кішкене кесіп алып тастауға болады. Не қараңыздар, осылай турап шығамыз. Бұл салаттың құрамы отбастарыңыздың үлкендігіне, келетін қонақтарыңызға байланысты құрамы үлкен немесе кіші болып өзгеруі мүмкін. Не осылай турап алдық. Қараңыздар, қандай әдемі көрінісі. Енді бөдененің жұмыртқасын тураймыз. Бөдененің де жұмыртқасын дәл солай ортасынан бір бөліп турап аламыз. Не қараңыздар, өте күш салмай жайлап тураймыз. Не салатымыз дайын боп қалды. Енді майонезін саламыз. Шамамен біраз қасық салдым. Ол өз қалауларыңыз бойынша. Қолмен араластырған дұрыс, жайлап. Бір-екі рет қана араластырсаңыздар жетеді. Өтті қатты жып араластыруға болмайды. Тұз қоспадым. Өйткені майонез бар. Қымыздықтың өзі, чевельдің өзі қышқылтым дәм бергендіктен қоспадым. Осылай да дәмі ерекше дәмді болады. Салатымыз дайын болды. Жақыннан көрсетейін. Көрінісінің өзі тамаша. Асыққанда немесе қонақ келгенде осы салатты жасап ұсынуларыңызға болады. Дайындалуы да өте тез, жылдам, оп-оңай салат. Төменге рецептін қалдырамын. Видеоларым сіздерге ұнап жатса, пікір қалдырып, лайк басып отырыңыздар. Каналымнан шығатын тағы да басқа видеоларды жіберіп алмау үшін каналға тіркеліп, қоңырауды басып қойыңыздар. Сонда сіздерге жаңадан шыққан видеолардан хабарлама барып отырады. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға көп рахмет. Сіздермен болған Елмира. Келесі видеоларда кездескенше аман сау болыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.